Сіздермен бірге мен, Айзек, және бүгін біз Майнкрафт ойнайтын боламыз. Иә, достар, көріп тұрсыңдар, мен бір апта бойы видео шығармай кеттім. Өйткені оған себептер бар, короче. Достар, бүгін мен Майнкрафтты выживать еткім келіп тұр. Ана до конца драконды өлтіріп, короче, бір бәле выживать етемін. Сендер видеоға лайк басып, арнаға тіркеліп отырыңдар. Достар, қазір біз бонусный сундуктан заттарымызды алайық. Мен выживание түсірмегенмін, достар, негізінде. Так, өйстіп. Опа, камень не заттар шықты ғой бізге. Мынаны да алсақ, қазір шахтаға кіруге керек болады, иә, достар. Короче, бұл бірінші бөлім, достар. И мен сразу ауылдан пайда болдым. Кеттік сол ауылға. Ойбай, ауылға кете жаздадық қой. Мынадан верстак жасап алсақ. Все, кеттік. Опа, мына жерден не береді екен пайдалы? Ой, түкке де керек емес ғой заттар. Так, мында кузница бар ма екен? Кузница, кузница, кузница. Кузница барош, барош, кузница, барош. Барош, барош. Опа, сындырып сразу. Қарап отырып не аламыз, иә? Кеттік. Опа, голем, қазір оны потом өлтіретін боламыз. Ой, мынандай да житель бола ма, не? Жап жасыл үстіне бәрі, ойбай, үстіне бәрі. О, достар, ема, кузница бар екен. Короче. Опа, бір киркаға жетеді и алма. Так, міне, верстак мұнда қойып жасап алайыншы. Кирка жасап алсайын. Мынадан ағаш бүйтіп опыртып алайық. Енді кеттік големді. А, жоқ, бізге големді өлтіру үшін не керек? Қылыш өстіп жасап алсақ, ойбай. Кеттік, достар. Кеттік. Ойбай. Короче, достар, бұл не істеймін? Так, мынау не істеп тұр екен? Бірінші ұрамыз да қаш. Айбай, ұшып жүрді уже. Төртеу болса. Ема, екі голем құтырып кетті. Айттым ғой, достар, бұл ұра алады әлі де. Сохранить инвентарь қосып қойғаным қандай жақсы болды. Мә, достар, мына графикасы жаман болып жатыр, иә. Графикасын жөндеу керек еді. Так, кеттік, ал қайттан барамыз да өлтіреміз. Ана ағашты алайық. Алты ағашымыз бар еді. Кеттік. Даусым нақты естілмей жатса, кешіріңдер. Опа, мін жүр, мә саған. Давай, қой, қой. Бергелей. Мына үш блоктан ұра ала ма, не, достар? А? Жазып кетіңдерші комментарияға. Үш блоктан ұра ала ма, не, голем? Үш блокқа тұрушы едік қой бұрын. Неге қазір үш блокқа тұрғызбайды? Қайда ол голем вообще? Барып бытшын жаққа қайтайық. Мен жүр, үш блокты ұра ала ма, немене бәле? Қандай қандай голем ауылдарыңда? Қашу керек, қашу керек тегіс жерге. Вот осындай тегіс жерге келіп алып. Үш. Тағы бір ағаш қоя салайық. Болшы, келші тез тез. Ұрып өлтірейін. Тур ортасына отырып алайыншы. Ұрып отырмасын қазір. Мә. Қарап тұра қатып қалады екен, иә? О, железо қанша түсті. Как раз киркаға жетеді. Дайын железо алып алмаймыз сразу, достар. Достар, короче, ұстап қалып кетті. Енді бізге нормальный дені дұрыс шахта табу керек. А, жоқ, шахта емес, бірінші не жасап алайын мен, достар. Короче, не, мен үйім қайда вообще? Кузница қайда? Е, міне, кузницаны айдала қойып тастаған. Ойбай, суға түсіп кете жаздадық қой. О, грядкалерді жинап қояйын ба? Так, бірінші үйім тауып алайыншы мен бірінші. Осы жерлерде болған еді. А, міне, мына жерлерде, достар. А, жоқ. Ей, кузница қайда? Кузница қайда, ей? Шетелдер. Төбе жағын ары қойды емес па? Ойбай, ойбай. Түсіп кеттім. Кетіңдерші, бір кузницаны таппай жүрсе адам, аңасы. Қайда, қайда қойып тастаған ары кузницаны. Кеттік. Мына сындырып салайық. Енді так, бізге қарным ашып отыр айтпақшы. Не қыламын? Солай ғой. Так, менде не бар? Алма бар. Жеп алайық сразу. Все, достар, кеттік, енді шахтаға барамыз ау. Өйткені бізге қазір срочно көп железо керек. О, мен үйім тура артында бар екен ғой. Опачки, мына төсекті ұрлап кете салайын. Өз үйіме керек. Опа, жүр, жүр. Ойбай, ана үйіне бара жатыр. Кеттік. Ей, мынау не болды? Жүрмей басылмай. Мына үйге қойсаң еш. Болды осы жерге. Ойбай, өзім анау қалың қалай кетті. Отыра береміз. Енді тені дұрыс бір. А, жоқ. Бірінші ұйықтап алу керек қой мына жаққа. Бүйтіп бас, үстін басып кетейін. Сохранить етіп. Все, достар, сохранить етілді. Кеттік енді ары қарай. Бір шахта ма, бір әлі тауып алу керек. Бәу, шахта шықса да дейін андай. Опа, анадан спичка жасап алуға болады ғой. Кіт шығады, походу. Қолмен қазайық. Ойбай, менде киім бар екен ғой. Шығады, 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 шығады. Спичкаға керек заттар. Қашан шығады екен мынау? Блок қана түсе беремін. Ау, түсті. Енді бір железо керек бізге бұны жасау үшін. Так, мына жаққа блоктарды. Өйстіп секіріп кет. Е, ма, қандай, қандай. Айбай, достар. Жестко. Еще порталдың несін тауып алғансың ғой, ана қып-қызыл. Қараңдар. Е, ма, достар. Жестко, мына сундугі қайда? Міне. Е, ма. Бәрін алып алу керек. Керек золотое яблоко бар екен еще. Үстімізге осыны кие салайық. Мына сындырып алайық. Керек. Мәссаған. Мына шахта ма өзі? Кішкентай емес па? А, жоқ, кішкентай емес. Жүріңдер, достар. Міне, міне, міне. Ойбай, мына жерде крипер. А, болды, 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 ағайындар. Мен кете берейін. Кете берейін мен. Ойбай, ойбай, сен кетіп барар. Екен қызы. Мына саған. Ойбай, арттан келді ма? Достар, мынаған міну керек. Мына золотой енді алып алайық. Золотаны алып аламыз да. Қаш. Ойбай, уже. Уже түн батып, уже шетелден жартысы зомби ғана көп. Арттан келіп жүрмейсің. Мә, выживаниеміз не болып кетті, сразу бастамай жатып. Қаш. Қаш, алла келмей жатқанда. Мен ауылдың трассасына жарайтын заттар ғой. Қаш, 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 ойбай, мында да зомби. Ойбай, ойбай, қаш, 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 ойбай, жүрегім бәрі кетті. Қазып ал, қазып ал, қазып ал. Мынаны жасаймыз. Давай, давай, давай. Бүйтіп қанша минут болды екен? Қарап жіберейік. 9 минут. Короче, достар. Мынау дейтін бәле болды. Ойбай, кузница қайда? Міне, пәле, кузницаны, а, мында қойыпты ғой. Айбай, достар, мынаны қара, жабылып жатыр. На, на, ойбай, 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 болды, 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 болды. Басқа үйге барып ұйықтай саламын ау, достар, басқа үйге барып ұйықтай саламын. Уф, мына үй нормальный более менее жарайды. Ей, көрмей көт әкең, қызым, мен жатайын деп отырмын ғой. Болады екен ғой. Екінші күніміз, достар. Ал алмамызды жеп алайық, қарнымыз ашық болды. Ойбай, золотомызды жасап алайық. Ойбай, крипер, кішкене айтып келесің ау, сразу жарылып кеткен. Қалай кетті? Мына трассаны жөндеу керек енді. Мәш, жетпей қалды. Бопты, менің үйім емес қой. Так, мына грядкалерді, ойбай, мында крипер жүр ғой. Аулақ тарту керек бұны басқа жаққа. Хоп, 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 кел, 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 екеуің де келіңдер, келіңдер, мына жаққа жарыламыз, келіңдер. Ойбай, мына үстіне мініп алған ба қойдың? Қуады екен ғой. Ұстап алайық. Кел, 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 жарыл. Ойбай, болды, болды, жарылма. Мынаны жеп алайық, хотя бы болсын, қарнымыз тойдырсын. Ей, мына қойды бағана крипер өлтіріпті ғой. Мына қойды сразу жандырып, етін дайын алып келмей ма? Ой, мына өшір, ауылдың бәрі өртеніп жүр, құрысын. Все, мынаны да өртейміз. Кір, өртке бар, кет бар, дайын ет, че там. Так, бізге не керек? Етімізді жейік. Кестік үйімізді. Ош, мына аяқта тағы біреу жүр ғой. Мынаны өртеп қойды, үлгер. Ойбай, үлгермедім. Бері кел, мә, білет, қаш, бері келші. Тауық, фокус көрсетемін. Мә, фокус әдемі, иә. Все, кеттік, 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 кеттік. О, мысық. Мен сен артыңнан қалай жүреді деп ойлайсың ба? Так, бізге не керек? Не керек? Мына жаққа сундук қою керек. Бүйтіп екі сундук. Верстагымызды қайда қойсақ болады екен? Мында қоя салайық. Так, мына грядкалер ма? Бәрін сундуктың ішіне жинау керек. Тік, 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 тік. Опа, опа. Ема, достар, не істерін білмейсің ғой мына кезде. Аппақ жүн керек емес, мынау керек емес, мынау керек емес, мынау керек емес. Мынау бар. Мынау керек емес. Мен, достар, короче, шахта дейтін жоқ ау осы неде. Бұны келесі бөлімге қалдыратын шығармын, шахтаға баратынды. Әзірге қызық жоқ, достар. Әйтеуір нормально заттар жасап алдық. Опа, так. Маған не керек еді? Қойшы, короче, нан жасап алайын. Так, өйстіп нанымызды өйстіп жасап алайық. Ей, нан қайда? Бәсе. Так, тағы да барып жинап келеміз ау. Ойбай, не істеп тұрсың менің үйімде? Сразу өшір, өшір. Әйтпесе жанып жүрер үйім. Ойбай, бері кел. Ой, рахмет стейкіңе. Мен шошқа жемеймін мен. Өліп бара жатсам да, короче. Достар, кеттік ары қарай. Ойбай, мына жаққа мінсейші. Мінсейші. Ой, короче. Мінбейді екен. Жарайды. Осымен видеоны аяқтайтын шығармын. Достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Сіздермен бірге болған мен, Айзек. Және бүгінгі видео өте қызықты болды деген ойдамын. Келесі бөлімі 100 лайктан кейін, а жоқ, 10 лайктан кейін шығарамын. Давайте, достар.